белден төмен әңгіменің бәрі ұят қой. Сөйтіп қалыптасып қалды да, бірақ айтпасқа болмайтын әңгімелер. Бұл мәселеден енді барынша ашуға тырысайық. Бұл біздің подкаст, медкаст деп айтылады. Сондай немен қойдық. Қош келдіңіз. Біздің Атырауға қош келдіңіз. Біздің осы подкастымызға қош келдіңіз. Біздің бүгін қонақта Хусан Талипбайұлы, жоғары санатта дәрігер, Қазақстан Республикасының бас онкоурологы деп берді. Солай, сондай. Иә, солай. Болды, қош келдіңіз сонда. Енді сіз мұнда келді дегенде, қандай осындай деп не істеп жатыр ғой бағанағыдай. Мені бір таңғалдырған бір нәрсе болды сіздің жұмысыңыздағы. Сіз бұрын соңды дүние жүзінде жасалмаған қашықтан робот арқылы, да, солай ма? Робот арқылы осылай операция жасағансыз, иә? Осы мәселе бір қызық болды маған. Осы қандай нәрсе ол? Робот туралы айтсақ, бізге робот 24 апрель алып келінді. 25-ден бастап уже біз оталарын бастадық. 8 май күні дистанционная операция дейді. Ол пациент бізде Алматыда жатты. Бір антресоль, да, мен отырдым Алматыда, екінші антресоль Пекинда болды. Пекинский университет, там профессор Ли, и сол отаны біз жартысын мен жасадым, жартысын ол жасады. И солы коллаборация двух школ, это Асфендияровский, как бы біз онкология соған қараймыз, и аржанда Пекинский университет. И совместно біз бүйректі қателесігіні, бүйректі сохранить етіп, только ісікті алып тастадық. Это резекция дейді, парциальная резекция дейді, ол сохраняем орган, убрали только пораженный участок. Пациент уже 3 күннен кейін үйге шығып кетті, жағдай жақсы. Ол көп біз жасағанда ол не только роботпен, вообще уже больше 10 жылдан көп жасаймыз оталарды, малоинвазивно дейді, ол лапароскопический проколдармен. Ол несі плюс, ол пациентқа минимальная травматизация беріледі. Косметический эффект беріледі. Ол небольшой разрез прокол болады, из небольшого разреза сосын материалын алып тастаймыз. Пациент даже шыққан соң өзі байқамайды, что у него была какая-то большая операция. А робот, это новый уровень. Это более улучшенная школа. Ол роботпен бізде 3 маман жұмыс істейміз. Это урология бойынша, сосын гинекология бойынша и абдоминальный, ишектер. Ишекті қателестіктері туралы операция жасалынады. Онкология. Онкология, доброкачественныйларды пересекаются. Не обязательно, чтобы там рак был. Любая манипуляция в животе мы можем роботом оперировать. Қалай процесс жүреді сонда робот? Робот болғанда, робот состоит из 2 частей. Бір консоль дейді, хирург отырайтын жер. Екінші часть это сам робот. Бір рукав шығады, содан 4 қол кіреді, ішке как лапароскопия сияқты трубкалар қойылады, тракар дейді, соларды қойылады, и соған робот кіргізіледі. И болды, оған адам біз, если лапароскопический пациенттің қасында тұрып қолмен жұмыс істесек, анда уже біз через консоль, екінші консоль артынан контролируем, работаем, ішіндегі ісіктерді чувствуем, движение. Плюс между лапароскопией и проколы одинаковые, объем операции одинаковый, но плюс робота в чем? Робот работает в 3 проекциях. Біз все знаем, да, есть X, Y, Z. Вот. Любая лапароскопическая операция работает в 2 проекциях, потому что мы не можем повернуться или аппарат прямой. А при роботе мы можем со всех сторон подойти. Как при открытой операции, қолмен қалай істесең, сол через маленькие дырочки, ішінде де сол қол сияқты жұмыс істеледі. Мен бірінші тестімін, таңғалдым. Қазақстан бойынша бірінші қойылған полноценный робот. 2 робот бар, полуроботтар бар, это Өскеменде, сонда тоже жұмыс істеген. Кезінде бүйрек қателестіктері, надпочечник қателестіктерін алғанбыз. Екіншісі управдила. Ол более усовершенствованная лапароскопия считается. А здесь полноценный робот, 4 мониторы бар, үлкен, өте жақсы аппарат, который үлкен плюс алып келеді хирургияға. Что? Деп айтса болады.
күшті жаңалық екен бұл. Мен бірінші естідім, таңғалдым. Осы жаңалық мен таңғалдырды сіздің осындай жұмыс жасағаныңыз. Енді сіз Атырауға, Атыраудың жалпы облыстағы онкоурологиялық проблемаларды сол тексеру үшін келдіңіз, қарау үшін келдіңіз. Енді қазіргі біздің Атырауда бұл мәселе бұл қалай болып жатыр негізінде? Атырауға біз келгеніміз мониторинговый группа дейді. Біз не только Атырау. Мен енді Атырауның кураторы болған соң, мен Атырауға келдім. Ата Қазақстан бойынша 22 онкоцентр бар. И институтта біз жұмыс істейміз де, и біз куратор боламыз. Сол именно райондарға, облыстарға біз қараймыз. Қандай проблемасы бар, қандай көмек бізден керек, мастер-класс па, или тексереміз, қалай скринингтар, тексерулер қалай болып жатыр. Сонымен коллаборация дейді. Постоянно келіп, 3 ай сайын келіп, сөйлесіп жүреміз. Қазір келгеніміз, біз 4 дәрігер келдік. Бір радиолог, 3 хирург, маммолог, гинеколог и мен уролог. Үшеуміз келген соң тексереміз, қалай ПМСП основной зависит же от первичного звена, это участковыйларда, солар бірінші адамды көреді. Солар қалай тексеріп жатыр, не болып жатыр смотровой кабинет, соларны көрдік. Өзіміз не просто тексерумен, еще опытпен бөліну үшін келгенбіз. Этим пациент, 10 операция жасалынды. Вот хирург, да, 10 операций провели. Большинство операций біз малоинвазивно, біз мында тоже стойка тұр, лапароскопический стойка. Осы стойкада местный мамандармен, онкоуролог, онкогинеколог, маммологтармен бірге лапароскопические операциялар жасадық, оталар жасадық. Все по плану прошло, уже почти все пациенты уже палаталарда жатыр. Ал операция тез өтетін операция? Ол операция тезлік емес, ол операция пациентна тез тұрғызады аяқ. Кезінде основной, енді старая школа хирургтар айтады, большой хирург, большой разрез дерт. Все это уже вчерашний день, сейчас не от разреза зависит быстрое восстановление пациента. Сол үшін біз основной прокол мен креміз, да, малоинвазивная операция, прокол мен кремізді тот же орган, как при большом разрезе, алып тастаймыз, потом с небольшого разреза контейнермен шығарамыз, и пациент уже грыжа болмайды послеоперационно, жатпайды ана реанимацияда 3-4 күн деп, сразу же большинство лапароскопические операции біз сол күні уже палатаға шығарамыз. Ертеңге уже тұрғызып, тамақтарын береміз, разрешаем кушать и двигаться, активизируем. Вот это и есть большой плюс. Здесь занимается Атырауская школа, я бы не сказал, что здесь ничего нет онкологии. Бәрі жақсы, жұмыс істейді жігіттер, вот Мақсат деген разоведующий хирургиялар, они занимаются также лапароскопией. Мы приезжаем не для того, чтобы что-то научить, мы приезжаем для того, чтобы небольшое новшество внедрить, улучшить то, что есть. Сол үшін біз совместно не только келгенде кездесеміз, біз телефонда постоянно сөйлесіп тұрамыз, общий консилиумдар болады, телемедициналар болады, интернеттен шығады, осындай пациент не істеуге болады. Біз даже ота жасаған соң біз звондап айтамыз, рекомендация береміз, ана пациент келеді сіздерге, біз жасадық, былай химия беріңдерші, қарап жүріңдерші деп сөйлесеміз, да. Сол үшін здесь школа онкологии хорошая, да, есть небольшой нюанс, нехватка врачей. Хотелось бы каждый неде, каждый специфический врач, бір екеу-үшеуден болса, сол кезде идет рост качества. Здесь вот нехватка небольшая есть врачей, но врачи очень грамотные. Солармен бірге вот жасадық операцияларды, все прошло успешно. Сегодня встретились с облздравом вашим, руководителем облздрава. Здесь что хорошего, он также поддерживает онкологию. Сейчас ждем новшества, это строительство лучевого центра, строительство онкоцентра. Это если все произойдет, я бы сказал, что это одно из шагов к новым вершинам, к новым достижениям в лечении сол пациенттарды. Потом осы подкасттар, сеттар для чего бізге жақсы? Мен раз перехожуся, что адамдар білу керек. Біз не жасап жатқанымызды. Вот сіздер хоть и пересекаетесь дәрігерлермен, вы даже
естіген жоқсыздар, вот робот келді, лапароскопия. А пациент тем более бір ауылда отырады, ол естпейді. А мы хотим донести им вот это все, что Казахстан одно из ведущих мест занимает в лечении онкологических больных. Во-первых, все в гарантийный объем входит. Во-вторых, есть такие малоинвазивные операции, есть такие препараты, которые все выдаются пациентам, все лечится. И для начала, в первую очередь, надо сказать, онкология – это не приговор. Онкология дегенде, надо тексеріліп жүру керек, и в ранней стадии всегда излечивается 100%. Можно забыть это заболевание. А надо стремиться, чтобы вначале выявить. Қорқпау керек. Біздер таныстарға да айтамыз ғой, барып тексерілді десең, ол айтады, бірдеңе тауып аласыздар дейді. Жоқ, таппаймыз, болса көреміз. А зато мы можем вовремя оказать помощь. Да, безусловно. Вот осы тұста бізде Қазақстанда сіздің енді тәжірибеңізге қарап қандай проблемалар бар ер адамдарда? Бізде часто кездеседі. Енді бізде қараңыз, мен онкоуролог кезінде айтайын. Бізде 50-дан асқанда аденома деген простата түгіл еркектерде встречается, каждого второго. Но при этом же и онкология встречается. Бізде онкологию не надо отделять, потому что клиника и онкология, и аденома одно и то же. Дизурия, частое мочеиспускание, затрудненное мочеиспускание. Это и при аденоме происходит, и также при онкологии. Вот мужчин часто они стесняются сказать свое, что у них какие-то половые дисфункции, что түнде көп тұрады, сей алмайды, эректильный дисфункциялар болады, содан ұялады. Основной бізде или қан шыққан кезінде ұялады, айтуға қорқады, көбі қорқады. Вообще врачей боятся. Вот почему, я не знаю, но көп еркектер, әйелдерге қарағанда, еркектер қорқады дәрігерлерді. Сол үшін поздно обращаются. А если каждый, как европейская школа, скажем, как американский, каждый бы обращался при первых же симптомах, ходит, плохо помочился, кіші дәретке бара алған жоқ, сразу барып дәрігер, а почему это деп сұраса, вот это большой шаг был бы, плюс был бы в диагностике. Потом каждый мужчина должен старше 50 лет, жылына должен обследоваться. Там много не надо, дорогостоящее обследование керек жоқ. Кровь, моча, биохимия, онкомаркер, ПСА и УЗИ всех органов. Этого полноценно хватает, чтобы мы предварительно знали, что он условно здоровый человек. И он будет ходить, знать, что он условно здоровый человек. А из-за того, что мужчины боятся врачей, они не ходят. Они даже, многие, допустим, не старше 50, моложе ребята, они не могут пойти при инфекциях тех же половых к врачу. Потому что стесняется чужого мнения, стесняется или чего-то, но за счет этого мы запускаем медицину свою. Заболевание запускается. А если все это происходило в ранней стадии, верили бы, вот все пациенты верили бы в нас, никогда бы это не произойдет, мы все в ранней стадии. Ауырмаса, но ауырса лучше в ранней стадии заболеть, чтобы потом излечиться 100%. Вот, енді осы жерде былай айтқан дұрыс болар деп ойлай отырмын да. Егер уақытында емделмесе, не болады? Қандай қауіпті қатер нәрселер бар? Вот сондай нәрсе мүмкін адамға бір страх келгенде, может, ертерек. Енді әртүрлі ғой, қуқас, бізде 4-5 нозология, енді онкоурология меңгерушісі болған соң айтайын. Это рак почки, рак простаты, рак мочевого пузыря, часто встречаемый, рак яичка. Вовремя не выявленное образование или даже көріп тұрған рак полового члена болады. Вот соларны көріп тұрып емделмеген адамдар түсінбейді, что ол сделген сейчас в данный момент, что мы выявили, оно так не останется. Оно будет продолжать, во-первых, расти местно, во-вторых, отдаленные метастазы болуы мүмкін. Миға таралуы мүмкін, сүйектерге таралуы мүмкін, өпкеге, бауырға таралуы мүмкін. А это уже дает
неврологический статус, эпилепсия, сондайдар болуы мүмкін, когда метастазы головной мозг, печеночная недостаточность могут, когда метастазы в печень, дыхательная недостаточность. И вот надо показывать осложнения тех, которые не хотят обследоваться, не хотят лечиться. Что может привести? Да, сол кезде может қорқып келеді. Потом я бы хотел остановиться, особенно в опухоли яичка. Самое, что обидно, это молодой возраст. 17-25 лет. Средний возраст для... С чем это связано? Но любая этиология рака неизвестна. Есть факторы риска. Один из факторов риска – это крипторхизм. Вот, кішкентай кезінде енек орнына түспесе, сол кезде ыстық температурада мутация болады. Или поздно түсірілген болса. Вот сол кезде может какая-то мутация в детстве произошла и в дальнейшем... Қандай вақыттарда ол нәрсеге түсіп кетуі? Это вражденная патология, говорят, когда не опущенное яичко, и соны опускают в определенные детские урологи. Раньше в 5-6 лет опускали, сейчас уже до года или в течение года жасайт. Чем раньше опустится, потому что это наружный орган, он сух тот руки. И за счет этого происходят вот эти мутации, и именно в репродуктивном возрасте идет заболевание яичка. Но это тоже не страшно. С любой стадии яичка можно излечить почти 90%. При яичке даже 4-й стадии нет. Есть на 3-й заканчивает, потому что он хорошо поддается лечению. Но лечение, көп ойлайды, лечение хирургтар жасады ма, сонымен бітті жоқ. Бізде лечение комбинированное, комплексное. Это когда мы и оперируем, и облучаем, и химиотерапию. Или наоборот, сначала химию даем, облучаем, потом оперируем. Не бывает единое лечение, надо общее лечение. А адамда біреуіне өткізеді, и все кетает. Ондай болмау керек. Ко всему надо относиться к своему, особенно здоровью, очень серьезно. Что говорит врач, выполнять. Вот тогда все у нас будет в порядке. Вот осыларды пациенттар білу керек. Вау, да, мен... Каждый раз осындай подкастта врачтармен кездескен сайын мен миым жарылады осындай информациялардан. Енді қазір соңғы кезде көп еститін, өзімнің де айналамнан еститін ер адамдардың бедеулік бар да, ер адамдарда. Бұрын енді бұл әңгіме айтылмады, бірақ қазір соңғы кезде часто кездесіп жатыр. Бұл қаншалықты қазір серьезный нәрсе бұл? Эректильная дисфункция? Да. Эректильная дисфункция онкологических пациенттарда кездеседі. Ол, с другой стороны, онкологиямен не связан. Это может гормональный, низкий гормональный статус, ожирение, потом малый подвижный образ жизни. Это все может привести. Хронические воспаления предстательной железы могут привести к эректильным дисфункциям. Но в большинстве случаев лечится это все. Қаралып жүру керек, спортпен айналысу керек, қаралып жүру керек, активный образ жизни надо заниматься, и диеталарды основной ұстап жүру керек. Қазіргі ол уже тамақтың да несіне касается, да, уже составына полный, да? Тамақтар, особенно полуфабрикаты, олардың желательно поменьше употреблять. Енді қазір последний неде тоже мынандай естігем, интернеттен қарап отырып, ұрық банкасын пайдалану дейтін нәрсе. Ұрық банкасын пайдалану, осы тақырыпты ашып, ДНК-ның сапасын тексеру сияқты. Жоқ, по поводу проверки ДНК айта алмаймын мен. Айтам, что онкология часто еще и наследственные патологии. Сол ДНК-мен связан. А ұрық туралы біз особенно вот енек безін встретили же с этим молодой возраст. Сол кезде мы после операции предлагаем на хранение сперматозоида отправить в банк спермы. И сол жерде он хранится. Это подстраховочный материал. Ертең он химия алады, полное лечение алған соң, чтобы у него последующее потомство, он может воспользоваться банком спермы. Но после курсов лечения через 3-4 года большинство наших пациентов полноценно отцами сами становятся. Тогда уже банк спермы не нужен, необходимости нет. Это вот онкология, связанная именно с банком спермы, это в большинстве случаев, чтобы молодые в возрасте могли в последующем потомство иметь. Мен
Да, енді сіздерге бұл енді не шығар, күнделікті кездесіп жатқан оқиғалар шығар. Мен бұл оқиғаны бірінші рет естігенде таңғалдым тоже, ондай да нәрсе бар екен. Тоже, опять же, это безграмотность. Біздерде де оның несін біле Все білу бермегендіктен. керек. Оказывается, тоже ашып айтып кету керек та. Жас кезінде, организм пока жақсы деген кезінде ұрықты алып қояды, ол определенный неше қандай уақытқа дейін созылып. Оны айта алмаймын. Оны есть, қараңыз, біз урологи үш түрге бөлінеміз. Андрологи, которые занимаются именно репродуктологией, эректильной дисфункцией. Урологи, которые в большинстве случаев занимаются доброкачественными и кистами. И мы, онкоурологи, занимаемся злокачественным образованием и доброкачественным образованием урологии. Что вы говорите, сохранить сперму в молодом возрасте, чтобы потом через лет 10 сделать ЭКО, оплодотворение. Ну, это свои есть специалисты, которые могут полноценно объяснить. В нашем случае мы только пересекаемся с заболеванием яичка при раке. Соны айта аламын. А онда мынандай сұрақ болса, ұрықтың сапасын жақсартуға не істеу керек? Вот, во-первых, качество спермы зависит в первую очередь также от питания, от инфекций. В первую очередь половых инфекций, от полового образа жизни. Потом цинк, витамин Е, они улучшают качество спермы. И половая сама жизнь. Здесь сейчас, я не знаю почему, но большинство молодежи ленятся. Те же женатые, про неженатых айтпаймын, женатые люди, күнде бір рет половое сношение болу керек, чтобы и качество спермы было, и завтра и качество, скажем, эректильной функции тоже улучшилось. Те же 50 лет, солнышен күнде бір рет или минимум 3 раза в неделю должно быть. Это или в день один раз, или в 2 дня один раз. Вот тогда качество всего улучшится. Бана өзіңіз де айтып кеттіңіз ғой, ер адамдар енді физикалық тұрғыдан мықты болғанмен, бана эмоционалдық тұрғыдан стрессқа өте жақын келеді ма? Не себепті осындай нәрселер көп болып кетті аяқ астынан бізде қазір? Или бұрын айтқан жоқпыз ол проблемаларды, ондай проблемалар. Қандай проблема? Имеется в виду бесплодие, то, что касается банағыдай онкологический ауруларға байланысты осында. Ер адамдардың. Ну, скажем так, онкология, почему сейчас у нас данжатор, почему больше встречается, потому что у нас качество диагностики улучшилось. Качество информирования пациентов улучшилось. Кезінде, если у нас кроме УЗИ ештеңе болмаса для обследования, сейчас и ПЭТ-КТ, МРТ везде, КТ, МРТ везде, ПЭТ-КТ бар. И сол үшін люди уже и сами онконастороженно стараются обследоваться. Да, может и онкология молодеет, но в тот же момент это все благодаря улучшенной диагностике, благодаря скринингам. Ранняя диагностика дидос, скрининг по гинекологии, по урологии, кезінде по простатиной железе скрининг был, по колоректальному раку скрининг. Вот мы что хотим добиться? Мы хотим добиться раннюю стадию, раннюю предраковые заболевания найти. Солшон у нас заболеваемость и увеличивается, но при этом же качество лечения уменьшает смертность. Это большой плюс вот нашей медицины. А стресс, да, стресс может быть пусковым механизмом. Сам стресс онкологию не приведет, но один из факторов риска может пусковым, может быть на фоне стресса прогрессировать. Что-то, какая-то клетка сидела, и она начала развиваться на фоне стресса. Сондай да болуы мүмкін. Это вот, если простыми словами населению сказать, стресс, да, приводит. Стресс не приводит к онкологии, стресс может привести к пусковым механизмам, что есть скрытое в организме. А ол мынандай сұрақ, жыныстық қатынас арқылы жұғуы мүмкін ба ол нәрсе? Жоқ. Олай болмайды. 100% даже болмайды. Но у нас часто встречаются заболевания рак полового члена. Это наружная локализация. Еркектер көпі біледі. Но они могут, причина этого рака может быть хронические заболевания, вот,
который не излечивается, язвы, сифилис, шанкар дейді ғой, герпес, солар, когда долго не лечится любая язва, оно может перейти в злокачественный процесс. И вот они вот часто встречаются. Ол с половой контакт джухпайды, но и никто с ним половым контактом не будет заниматься, потому что там огромная опухоль или маленькая опухоль. Просто надо беречь себя во всем. Бояться половых инфекций, бояться язв, бояться болғанда вовремя обращаться к врачу, быть немножко онконастороженным быть. Да. Енді Оксана, сіз біздердің осы подкастта қарап отырған адам ер жігіттерге қандай ақыл айтар едіңіз? Осы жөнінде бір подкаст көріп отырған адамдарға айтардым: всем здоровья, в бірінші очередь аман болсын, тексерілсін, не только өздерін тексерсін. Көп бізде у нас, Аллах шүкір, родители есть. Вот их надо проверять. Особенно они пожилые люди, не обращаются к врачу. Их надо обследовать. Родственникам говорит. Если человек сам знает про нашу медицину, что развито, он должен ближайшим людям также объяснить. Қорқпау керек. Обсуждать надо. Не политику обсуждать, а медицину надо, чтобы обсуждали. И ввели здоровый образ жизни в основном. Тексерілу керек. Бояться нечего. По стадиямен. Тем более сонша скринингтар бар. Государство платит обследование. Им просто прийти и сдать какой-то анализ надо. И все. Бояться нечего здесь. Я осы тұрғыда менде де қосыламын. Жалпы біз қазір денсаулыққа қатысты мәдениетті өмір сүру керекпіз деп ойлаймын. Ол өте қазір маңызды нәрсе. Бір жақында бір сөз естігем. Адам ауырғанға дейін миллион проблемасы бар дейді. Ауырғанда тек қана бір проблема болады дейді. Сондықтан ол үлкен бір мәселе. Оксана, сіз қош келдіңіз Атырауға тағы да. Рахмет, сіз біздің подкастқа уақытыңызды бөліп келгеніңізге. Алдағы уақытта да енді тағы да кездесіп қалармыз деп үміттенемін. Рахмет көп. Удачи. Рахмет сізге.